Ел жаңалықтарына оралсақ, Орал қаласында Ашық аспан астындағы қауіпсіздік мектебі ашылды. Енді төтенше жағдай департаментінің мамандары әр бейсенбі сайын балаларға өзен көлдердегі қауіпсіздік қағидаттарын түсіндіреді. Сондай-ақ суға кеткендерге алғашқы көмек көрсету жолдарын үйретеді. Оқушылар сарайы жанындағы лагердің демалушылары судан құтқару станциясында болып апатты құтқару жабдықтарымен танысты. Қысылтаяң кезде жедел ойлауға және адамдардың өмірін сақтауға мүмкіндік беретін байқауларға қатысты. Мұның барлығы қайғылы оқиғалардың алдын алуға бағытталған. Биыл өңірде шомылушылардың суға бату жағдайы тіркелмеген. Алайда күні кеше құтқарушылар қалалық саябақта екі жас өспірімді ажалдан арашалап қалды. Бүгін искусственное дыхание қалай жасайтын үйрендім, аппараттарды көрдім, адамдарды құтқаратын правила сақтау керек, теренге бармау керек балдарға. Еще рұқсатсыз балдарға суға түсуге болмайды. Жалпы осы жазатайым оқиғалар, қайғылы оқиғалар, олар су айдындарының біріншіден тыйым салынған жерлерде тіркеледі. Өткен жылы алатын болсақ, өткен жылы шомыл маусымында 15 адам суға батып кетті, оның ішінде 6 бала. Ол көбінесе сол баланы қараусыз қалдыру және ішімдік ішу су айдындарына сол негізгі себептер болады.